Ақтөбе облысының Ырғыз ауданындағы Қалыбай ауылы маңында өртенген автобуста жазымнан жан тапсырған 52 жолаушының мәйіті облыс орталығына жеткізілді. Сот медициналық сараптама мамандары олардың аты жөндерін анықтап жатыр. Арнайы құрылған үкіметаралық комиссия мүшелері оқиға болған жерге барып, мәселенің мән-жайымен танысып қайтты. Біздің арнаның осы облыстағы тілшілері төтенше жағдайды жіті назарда ұстап отыр. Қазір әріптесім Мақсәуле Байменшина соңғы ақпараттармен бөліскелі тұр. Оқиға орнына барып келген комиссия мүшелері алдын ала болжам жасап, бұл жағдайды оқыстан болған деп бағалап отыр. Олардың айтуынша, автобус техникалық ақаулық салдарынан тоқтап қалмаған, қылмыстың да белгілері байқалмайды. Өртенген автобустан аман шыққан 5 адамның комиссияға мәлімдеуінше жолаушылар салонында тұтанған от есікті ашқан кезде өршіп кеткен. Автобустың бірінші қабатында жүк тиелгендіктен екінші қабатта отырған жолаушылар шығып үлгермепті. Көлік толықтай жанып кеткен. Бұған дейін хабарлағанымыздай, зардап шеккен 5 адам қазір облыстық жедел жәрдем ауруханасында ем алып жатыр. Жағдайлары орташа. Олардың үшеуі Қазақстан, екеуі Өзбекстан азаматтары. Ақтөбеге олардың тума-туыстары да жеткізілген. Сонымен бірге кеше қалаға Қазақстандағы Өзбекстан Республикасы елшілігінің кеңесшісі де шұғыл жетіп, тексеру жұмыстарының басы қасында жүр. Были созданы все условия. Өзбекстан Республикасы делегациясының осы жаққа келуіне Қазақстан үкіметі тарапынан барлық жағдай жасалды. Өзбекстан президентінің жарлығымен үкіметтік комиссия құрылды. Оны Өзбекстанның төтенше жағдайлар министрі басқарады. Тергеу шаралары аяқталғаннан кейін Қазақстанның көмегімен зардап шеккендер және қаза тапқандардың мәйіттерін жеткізуге қатысты барлық мәселелерді уақытында шешеміз деп үміттенемін. Соңғы ақпарат бойынша Өзбекстан Республикасының үкіметтік комиссиясы қазір Ырғыз ауданына жетіп оқиға орнында жұмыстарын жалғастырып жатыр. Комиссияны Өзбекстан Республикасының төтенше жағдайлар бойынша министрі Рустам Джураев басқарып келген. Айта кетейік, кеше облыста төтенше жағдайлардың алдын алу және жою комиссиясы шұғыл штаб құрып, арнайы анықтама орталығы мен жедел желі қызметін іске қосты. Өрттің нақты себебін анықтау үшін өрт техникалық зертхана жұмыстары жалғасып жатыр. Өзбекстан Республикасының төтенше жағдайлар министрлігінің ресми сайты өрттен қаза тапқан 52 адамның 29-ының аты жөнін алдын ала жариялады. Қалғандарын анықтау жұмыстары жүріп жатыр. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Үкіметаралық комиссия бүгін өрттің нақты себебін хабарлайтындарын айтты. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысы, хабар 24.